Орталық базар маңындағы бұл көрініс қала тұрғындары үшін қалыпты жағдайға айналды. Жәшік-жәшік жеміс-жидек тосаптың түрі көше бойында сатылып жатады. Тіпті киім-кешекті де осы жерден табуға болады. Сатып алушылар жеткілікті, сауда қызып жатыр. Мұнда құс еті, тартылған ет, малдың ішек қарны мен сүт және сүт тағамдары да бар. Бұл жаймашуақ тірлікті бірер минут ішінде полицейлер бұзды. Елі полиция бөлімінің қызметкерлері арнайы үш көлікпен келді. Жабайы саудамен күресті жақсы меңгерген полиция қызметкерлері көліктен түсе сала жәшіктерге тарпа бассалды. Сатушылар жалбарынғанымен заң баршаға ортақ. Елік полиция бөлімінің учаскелік полиция қызметкерлері бұл жерде тұрақты түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Алдымен ескерту беріп, кейін 10 000 теңге көлемінде айыппұл салған. Жыл басынан бері 300 сатушы заң бойынша жазаланды. Дегенмен олар бұл кәсіптен бас тартпай отыр. Әрі мұндағы бейне камераларда істен шыққан екен. Мұндай шаралар жыл басынан уже 10-15 рет өткізілді. Айына 2-3 рет өткізіледі мұндай шаралар. Бірақ рейд жиі жасап тұрамыз осылай. Камералар қазіргі таңда істен шығып тұр, камералар. Сол себептен қаралмай отыр қазір. Қарақалпақстаннан келіп, базар маңында алма сатып тұрған Гүлала Сапарбаева 4 баланың анасы. Отағасы жұмыс істемейді. Шиетте бала шағаны асырау бір өзінің мойнына артылған. Үлкені 4-ші класс оқыса, кішкентайы 1 жастан енді асқан. Полициядан ол қатесін мойындап құтылды. Енді балдарымыз бар, 4 балам бар, балдарыма тамақ апаруым керек ешкісін. Басқа жерде неге сатпайсыз? Рұқсат бар жерде. Я келесте, солай істейм апа. Қанша уақыттан бері осы жерде? Кеше бір шамалы уақыт болды. Бұл жерде өткен кеткенге телефон сатып аламын, сатамын деген өз қызметін ұсынушы ер азаматтарда тұрады. Бірақ полиция қызметкерлері оларға түсіндіру жұмыстары жүргізілгенін ескертуден соң олар көшеде жүрмейтінін айтып сендірді. Телефон сататындар бұған дейін болды. Олардың бәріне де Қазақстан Республикасы 449-шы бабы бойынша қоғамдық орында затал деген тиісу фактілер бойынша хаттама толтырып, қазіргі таңда жоқ олар. Бүгін полицияның қолына түскендер бар тауарды Арай базарындағы сақтау қоймасына тапсырады. Азық-түліктің бәрі арнайы тексеруден өткізіледі. Егер жеуге жарамсыз болса, жойылады, ал сақтау мерзімі өтпегендері кері қайтарылады. Сатушылардың бәрі айыппұл төлейді. Алтынай Сағындықова, Жаслан Жұбай, Тәулік.